Барлық түсірілімдер, құрметті ата аналар, сарбаздардың ата аналарына арналады. Бүгін бізде алдағы уақытта жобаға сәйкес сарбаздарымыздың өнерін көрсететін боламын. Бірге тамашалайық. Өнер бізде бағаланады. Лайктарыңызды басып, астына комментарийді жазып, осы жігіттерді танып жатсаңыздар, аты жөнін жазып кетсеңіздер болады. Әскери институтта қызмет етеді. Ал тамашалайық. Эх, бәрекелді! Қай қаладан боласың, қай жақтан бізге қызмет етуге келдің, борышыңды өтеу үшін? Қарғалы ауданы, Бадамша ауылы. Ақтөбе облысы, иә? Ақтөбе. Өз жерінде, өз елді мекенінде әскери борышын өтеп жатсың. Дәл солай. Қай жақтан боласың? Ақтөбе облысы, Байғанин ауданы, Жарқамыс ауылынан келіп отырмын. Аха, бәрекелді. Қазіргі таңда Талғат Бигелдинов атындағы әскери институтта қызмет етіп, борышымды Өтеп жатырсың. Өтеп жатырмын. Ал енді бұл аяқ астынан түсірілім болғасын, кішкене енді сарбаздарымыз сөзден жаңылып жатыр, ештеңе жатталмаған енді. Бұл ата аналар үшін арнайы түсірілім. Өнерді бағалап жіберіңіздер. Мына күйден далада дарабоз аттың шапқанын, батырлардың келе жатқанын сездім. Сіздер не сездіңіздер? Сонымен ойларыңызды бөліссеңіздер болады. Сіздерге көп көп рахмет.